алматыда тұрғындарды кепілсіз несие және мемлекеттік бағдарлама бойынша пәтер алып беремін деп алдаған 55 жастағы азамат ұсталды солтүстік қазақстан облысының тумасы 25-тен аса адамды сан соқтырған сондай ақ күдікті екінші деңгейлі банктерден ақшалай несие және төмен пайызбен көлік алуға уәде беріп қомақта ақша алып отырған мәселен ол көлік сатып алушыдан 1 миллионнан аса пәтер алып беру үшін 3,5 миллион теңге алған қамауға алынған әйел бұған дейін алаяқтық жасаған үшін сотты болған енді оның үстінен тағы да қылмыстық із қозғалып тергеу басталды